Бүгін Нұр Отан партиясы Шымкент қалалық филиалы мен отбасы, балалар және жастар істері жөніндегі басқармасының өкілдері Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік академиясының студент жастарымен кездесіп, сайлауалды түсініктемелік жұмыстарын жүргізді. Тақырыпты тілші жалғастырсын. Бүгінгі конференция жастарды 9 маусым күні Қазақстан Республикасының президенті сайлауына белсене қатысуға шақыру тақырыбында өтті. Жиынның мақсаты кәмелет жасқа толған жастарға сайлау құқықтары туралы және оның маңыздылығын түсіндіру болып табылады. Конференцияда жас сайлаушылар үшін сайлау заңнамасын білу және оның демократиялық ұстанымдарын жастардың санасына сіңірумен қатар олардың сайлауға қатысу құқықтары және мүмкіндіктері түсіндірілді. Әрине, сайлауға қатысу әр кәмелет жасқа толған қазақстандықтың міндеті. Ел ертеңін ойлаған әрбір жас толқын мұны түсінуі керек, дейді Шымкент қаласы аумақтық сайлау комиссиясының хатшысы Қайырбек Құрманбаев. Сондай-ақ ол жастарға сайлауға қатысудың жолдарын таныстырды. Әр сайлаушы осы заңның 25-ші бабының 1-ші тармағына сәйкес әр азамат өзінің тұрғылықты жері пропискасы бойынша сайлауға қатысады. Ал егер осы сайлауға енгізіледі, егер де азамат сол күні мысалға әсіресе студенттерге қатысты, сіз білесіздер ғой, біраздарыңыз мысалы Түркістан облысында тұратындар бар, Түркістан Шымкент қаласында тұратындар бар, бірақ именно сол күндері мысалға каникул болып мысалға бір жаққа или кетіп қалуларыңыз мүмкін. Сондықтан да олар бір ай бұрын сіздер осы сол күні 9 маусымның қай жерде боласыздар, сол жердегі мынау сайттар арқылы қай жердегі сайлау учаскесіне барып, өздеріңізді менің осы сайлау учаскесіне 9 маусым тізімге енгізіңіздер деп сұрайсыздар. Сол сіздердің арыздарыңыз негізінде әр сайлау комиссиясы сіздерді сол жерге тіркейді. Содан кейін барып сізді ана бұрынғы жердегі тіркелген жеріңізден алып тастайды. Өйткені әр сайлаушы тек бір ақ жерде сайлауға дауыс беруге де құқы бар. Жалпы Қазақстан Республикасының конституциясына сәйкес әрбір азамат сайлауға қатысуы керек. Бірақ біз ешкімді қинап сайлауға қатысуға мәжбүрлемейміз, дейді аумақтық сайлау комиссиясының хатшысы Құрманбаев. Кезектен тыс президенттік сайлау ел мен халықтың мүдделеріне сай келетін ең дұрыс шешім. Әрине, әр азамат өзі сенген кандидатынан жарқын болашақ пен тұрақтылықты күтеді, елдің ертеңіне алаңдап қолына тапсырады. Осыған байланысты Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік академиясының студенттері сайлауға қатысуға және дауыс беруге екендіктерін айтты. Бізге осы комиссия мүшесінің хатшылары келіп, осы сайлау туралы бізге көптеген сауалнамалар жүргізді. Және де біз осы сауалнамадан қорыта келе, өзіміз осы биылғы жастар жылы болғандықтан, біз осы сайлауға белсене қатысамыз деген өзімізде үлкен бір шешім бар. Және де сол күні біз барлығымыз жастар болып, сол сайлауға қатысамыз деген сенімдеміз. Зайырлы мемлекеттің жастары ел президентінің кезектен тыс жарияланған сайлауын қолдайтындықтарын және мұндай тарихи оқиғаның куәсі болу біз үшін бақыт, дейді. Нұрлан Пайызов, Нұркен Жалбиев, Қабылбек Мұратұлы, Нар Ньюс.